Нигерияда шіркеудің шатыры құлап, 160-тан астам адам мерт болған. Қос теракт салдарынан 38 адам мерт болды. Румыния мен Македонияда ұлттық парламент сайлауы өтті. Италияның жаңа премьер-министрі тағайындалды. Швейцарияда әлемдегі ең ұзын туннель іске қосылды. Нигерияның оңтүстігіндегі Уйо қаласындағы шіркеудің төбесі құлау салдарынан жергілікті биліктің берген мәліметіне сәйкес кемінде 160 адам қаза тапқан, қирау сенбі күні орын алған. Қазіргі таңда әлі де іздестіру-құтқару шаралары жүргізілуде. Орталықтан бастап төбе шатыры құлап, астындағылардың барлығының күл-талқанын шығарды. Біз нақты қанша адам мерт болғанын білмейміз. Барлық штат бойынша 100-ден астам адамдар ауруханаларға жеткізілді. Шіркеудің толықтай құрылысы аяқталмаған. Құрылысшылар оны сенбі күні салтанатты шараға аяқтауға асыққан болса керек. Салтанатты ашылу шарасында шіркеу ішінде 100-ден аса адам болған. Куәгерлердің айтуы бойынша алдымен адамдарға темір арқалықтар құлай бастап, кейін темір шатыр құлаған. Бұл шіркеу хорының мүшесінің көлігі. Барлық отбасы мүшелері, әйелі, күйеуі, балалары барлығы мерт болды. Ішінде хорға киетін киімі жатыр. Өте қайғылы жағдай әрине. Әзірге құлау себебі анықталмаған. Штат губернаторы тергеу амалдарын жүргізіп, анық-қанығына өзім жетемін деп уәде берді. Нигерия мемлекеті үшін ғимараттың құлауы ерекше жағдай емес. Мемлекетте сыбайлас жемқорлық әбден сіңісіп кеткен. Мердігерлер жиі сапасыз материалдарды қолдануда. Ал инспекторлар болса, пара алып, сапасы жасалған құрылысқа мән бермей жауы жібереді. Түркия президенті Режеп Тайип Ердоған екі қос жарылыстан кейін ертеңіне министрлермен жоғары шенді адамдарды шұғыл жинады. Кездесуге қатысушылар мемлекет қауіпсіздігін талқылады. Оның алдында президент терроризмге қарсы күресін тоқтатпайтынын айтқан болатын. Біздің азаматтарымыз, біз терроризммен күресуімізді тоқтатпайтынымызды білулері қажет. Егер олар осы жарылыстармен бізді қорқытқылар келсе, біліп қойсын, біз райымыздан қайтпаймыз. Ыстамбұлдың орталығы Бешикташ ауданындағы стадионның маңында екі бірдей жойқын жарылыс болды. Оның бірін жанкешті жасаған. Белгілі болғандай, футболдан жергілікті Бешикташ пен Бурсаспор командаларының кездесуінде қоғамдық тәртіпті қадағалаған арнайы жасақ автобусының жанында бомба орнатылған көлік жарылған. Түркияның ішкі істер министрі Сулейман Сойлудың айтуынша, лаңкестік шабуылдан 29 адам қаза тапқан. Олардың 27-сі полицейлер. Ал жараланғандардың саны 166-ға жетті. Бомба тым жақын жарылды. Менен шамамен 20-30 метр қашықтықта көзімнің алдында жарылды. Мен жолаушы шағын автобусында келе жатырдым. Алдымызда тағы екі машина бар еді. Солардың алдында қатты жойқын жарылыс болды. Мен бірінші қатарда отыр едім. Әйнек сынықтары менің қолымды кесіп кетті. Стамбул әкімдігі 155 адамның жараланғандығын, оның 19-ның қарқынды терапия бөлімінде жатқандығын мәлімдеді. Жойқын жарылыстарды Күрдістан жұмысшы партиясымен байланысты, Күрдістанның азаттық қырандары лаңкестік ұйымы өз мойнына алды. Лаңкестік шабуылға қатысы бар 13 күдікті қолға түсті. Жексенбі күні Румыния мен Македонияда ұлттық парламент сайлауы болып өтті. Румынияда өткен парламент сайлауының алдын ала қорытындысы бойынша социал-демократиялық партия көш бастап келеді. Ол 41,15% дауысқа иелік еткен. Ал екінші орынға халықтың 21%-нан қолдау тапқан ұлттық либералдық партиясы орналасты. Олар өздерінің басты қарсыласынан шамамен 2 есе аз дауыс жинаған. Жалпы парламент сайлауына 11 саяси партия қатысқан болатын. Ал Македонияда өткен парламент сайлауының алдын ала қорытындысы бойынша айқын жеңімпаз анықталмады. Сондықтан қос партияның жетекшісі де өздерін жеңімпаз деп жариялап, билікке өткенін тойлап жатыр. Македония ұлтының бірлігі үшін демократиялық партиясының жетекшісі біз қатарынан 10-шы жеңісімізге жеттік деп жариялаған болатын. Ілешалы оппозициялық социал-демократиялық партия жетекшісі де мемлекетте биліктің ауысатынын жариялады. Менің ойымша сайлауда жеңімпаз атанғандарға ешкім күмән келтірмейді. Сарапшылардың айтуынша, елде екі партияның бірі одақтасып, коалиция құратын үшінші партияның болмауына байланысты енді билікке кімнің келері белгісіз. Сайлау комиссиясының 98% бюллетенді санау қорытындысы бойынша биліктегі партия 38, ал оппозициялық партия 37% дауыс жинаған. Айта кетейік, Виктор Понта жетекшілік ететін социал-демократиялық партия билікте 2015 жылдың аяғына дейін отырады. Алайда сол кезде Бухаресттегі түнгі клубтардың бірінде өрт шығып,
64 адамның өмірін жалмаған еді. Осыдан кейін елде жемқорлыққа қарсы ереуілдер басталып, үкімет отставкаға кетті. Содан бері Румынияны партиясыз үкімет басқарып келеді. Италия үкіметін жаңа премьер-министр Паоло Джентилони басқарады. Ел президенті оған жаңа үкімет құрамын жасақтауды тапсырды. Естеріңізге сала кетсек, Италияның осыған дейінгі үкімет басшысы конституциялық реформа жөнінен референдумнан жеңіліс тауып, отставкаға кеткен еді. Себебі референдум кезінде Италия халқы реформа туралы ұсынысты қолдамай, премьерге сенімсіздік танытты. Италияға бүкіл өкілдік берілген жаңа үкімет керектігін сезінемін. Халықты сабырға шақырып, бүгінгі күні біз үшін маңызды мәселелерді шешуге барынша күш салу керек. Оның ішінде халықаралық қарым-қатынас, экономика, әлеуметтік мәселелер бар. Маттео Ренци өзінің конституциялық реформасы жалпыұлттық референдумда жеңіліс тапқан соң 8 желтоқсанда өз еркімен отставкаға кеткен еді. Консультациялар премьер Маттео Ренцидің позициясын растады. Ол егер жеңіліс тапсам, өз еркімен кетемін деген еді. Ол сөзінде тұрып, орнынан кетті. Бұл нағыз мақтануға тұрарлық жағдай. Паоло Джентилони Италияның соңғы 5 жылдағы 5-ші премьері болғалы тұр. Оның алдындағы басты міндет банк сферасындағы дағдарысты шешу. Ол ресми түрде постқа тек сайлау өткеннен кейін ғана отырады. Алайда ол жылы орнында көпке бармайтын секілді. Себебі италиялық оппозиция мезгілінен бұрын сайлау өткізуді қалап отыр. Менің ойымша бұл дұрыс шешім. Себебі Италияға тұрақтылық қажет. Ал ол сол тұрақтылықты бізге беретін адам. Әрине бұл тек уақытша ғана. Бұл дұрыс емес. Біз итальяндықтар өзіміз дауыс беруіміз қажет. Өздерімен өздері сайлап жатыр. Біз бұдан шаршадық. Менің ойымша шешім тым ерте қабылданған. Әдеттегідей жоғарыдағылар өздері кесіп пішіп отыр. Адамдардың құқығы тапталуда. Алдағы уақытта біз өзіміз сайлауға қатысамыз деген үмітім бар. Джентилониді бекітіп, немесе алып тастау туралы шешім алдағы күндері шешілмек. Швейцарияда әлемдегі ең ұзын туннель іске қосылды. Алғашқы 500 жолаушы Цюрих қаласынан сапарларын бастады. Олардың арасында арнайы шақырылған меймандар мен лотереядан тарихи саяхатты ұтып алған бақытты жандар да бар. Біз бұған 3 жыл бойы дайындалдық. Қорытындысында тіпті жоспарлағанымыздан да әлдеқайда күшті болып шықты. Готардтық туннель Сен-Готард асуының жанынан өтеді. Ол Альп арқылы темір жол хабарламасына арналған. Үңгір арқылы өтетін жаңа темір жолдың ұзындығы 57 шақырым. Готард ол ерекше асу. Ол біздің оңтүстікке күнге жылылыққа жолымызды бейнелейді. Бұл алғашқы рейстің жолаушысы атану мен үшін асқан мәртебе. Біз Цюрихтен Луганоға небәрі 2 сағатта жететін боламыз. Мен өзімді сендіре алмай отырмын. Шынымен біз тау арасынан жүріп бара жатырмыз. Бұл бір ерекше сезім. Бұл әлем бойынша ең ұзын туннельмен. Бұл мен үшін тарихи уақиға. Мен бұл жобаның бір бөлігі болуды армандаған едім. Сөйтіп бұл желі Жапониядағы 54 шақырымдық Сейкан туннелін басып озды. Одан кейін 50 шақырымға созылған Ла-Манштағы Еура туннелі еді. Ал құрылысы 17 жыл жүргізіліп, оған 17 миллиард евро жұмсалған Готард туннелімен жүріп өтуге 20 минут кетеді екен. Сондай-ақ ол елдің оңтүстігінен солтүстігіне қарай жолды жарты сағатқа қысқартуға мүмкіндік беріп отыр.